Ассалаумағалейкум, құрметті достар, сіздермен мен Беко KZ арнасы. Сіздермен бүгін біз челлендж орындамақшымыз. Игра на рейтингте топ 1 аламыз ба, оны ойында көре жатармыз. Қазірше біз ойынға кеттік. Және достар, сіздерге видео пайдалы болса, лайктарыңызды аямай басып, Free Fire үшін басып, жазылып, колокольчикті басып қойыңыздар. Себебі біздің кез келген видеомызды жіберіп алмайсыздар. Және де біз қазірше әлі ойында емеспіз. Қазір кішкене уақыттан кейін ойын басталады. Міне достар, сіздермен біздің ұшағымыз ұшуда. Біз және де теңіз жағасына, мұхит жағасына түсетін боламыз. Және де қазіргі уақытта менің айналамда әлі ешқандай адам көрінбейді. Астымнан бір адам өтіп кетті, бірақ ол басқа жаққа кетіп барады. Және де біз амалдап мына тұрған ағаш үйге кіріп, үй болмаса, опа, дөбей шықты. Осы екі үйді, мына жақта да үйлер бар екен, осы үйлерге кіріп қару-жарақ алып, зонаның ортасына қарай барып топ бір алуға тырысатын боламыз. Және де бар жоғы 46 адамбыз біз, бәріміз 46 адам екенбіз. 45, біреу өліп қалды. 44 адам, адамдар, о, М40, 43, М40 тауып алдым. 43 адам, 42 адамдар тез-тез азаю бастауда, азайып жатыр. Және де 40, 39, 37, достар, адамдар тез азаюда. Во, XM5, XM5 түсті бізге. Және дәлдеуі әп әдемі, стена автоматы сияқты. Және де мына жерге мина қойып кетейік, бірақ келген адам минаға түсіп быт-шыт болып кетуі мүмкін, немесе кірмеуі де мүмкін. Себебі мен жанымда адамдар парашют түскен кезде адам көрген жоқпын, бір тірі жан көрген жоқпын. Достар, сіздермен қазір біз құралдар, сумка, сондай, в общем, оружиялар іздеп жүрміз. Оружиялар таптым. Енді бізге шлем, броня, сондайлар керек. Броняны тапты, бірақ екеуі де бірінші уровеньде. Енді бізге сумка қалды. Сөйтіп амалдап енді баратын боламыз зонаның. О, сковородка, нормально. Дробовик, бірақ дробовикпен ауыстырғым келіп тұрған жоқ. Аптечка, бірақ жетпейді. Маған сумка керек тез арада. Аптечка алатын. Күй жұмыртқа. Қазірге кастинг болып жатыр. Жұмыртқа мен адамның қалпағын, очкиін, тағы несін, шалбарын, костюмін, аяқ киімін алмастыруға. Опа, үшінші уровеньдегі броня түсті бізге. Және достар, әлі сумка тапқан жоқпыз. Маған өте сумка өте қажет болып жатыр. Және де ана үлкен үйге барып көрейік. Бар ма, жоқ па, барып көрейік. Жоқ болса, енді амалдап заттар алмай, аптечкамыз біреу ақ, өліп қалуымыз да мүмкін, достар. Опа. Опа, опа. Үшінші уровеньдегі, екінші уровеньдегі қалпақ түсті бізге. Және де бәр жерде жұмыртқа, жұмыртқа, жұмыртқа. Жұмыртқа не үшін керек екен? Сол бір күш беретін дей ма, бір бәлеше. Сумка дым жоқ әлі, достар, бізде. О, Как раз зонаның ішіндеміз біз. Зонаның ортасы Clock Tower деген жерде екен зонаның ортасы. Clock Tower сол жердің ортасы. Және де біз автомат тапқан жоқпыз әлі де. Маған сумка қажет болып жатыр. Әйтпесем ештеңе ала алмай жүрмін мен. Бомба ала алмаймын, ештеңе ала алмаймын. Толып қалды. Толып қалды, иә, толып қалды достар. Міне көрдіңіздер ма, даже ағартқыш бомбаны да ала алмайтын болдым. Және де достар, енді біз амалдап енді көреміз енді. Уф, амалдап көретін боламыз. Так. Және де біз енді зона ортасына қарай бара берейік. Бірақ үйлерге кіріп-кіріп көріп жүрейік. Бұл үйде жоқ екен. Мына үйді көрейік, болуы мүмкін. Қолымызға МК-ны алып сындырып жіберейік. Ай, сындырып жіберейін деппін ғой. Адам шықса өлтіріп жіберейік дегенім. Бұл үйде де жоқ екен. Достар, әне де сумка таба алмайтын сияқтымыз. Мына дәу үйді көрейік. Жақсылап тұрып іздейік. Мүмкін сумка табылып қалуы мүмкін. Маған екінші уровеньдегі сумка болса да жетеді. Заттар алуға керек болып жатыр. Маған өте қажет болып жатыр. Бұл жерде біреу. Опа, келесі зонаны мен білетін боламын тек қана. Келесі зонаның ортасы почти факторияның арты болады. Білейін достар, бірде бір сумка жоқ, неге екенін білмеймін. Бір сумка болсын, біреу ақ болсын, әлі тапқан жоқпын мен. Қалғандары тапты деп ойлаймын. Опа, бір нақты қолданып кеткен. О, достар, біреудің схронынан бірінші уровеньдегі тауып алғансың ғой. Қалдырып кеткен ба? Может, үшінші уровеньдегі сумканы алып, соны алмай кетіп қалған шығар, может. Ой, жаққа да адам түсті ғой, мен көрмей. Ей, достар, достар. Бағана бір адам түседі ғой. Естеріңізде ма басында? Опа! Мына жақта біреуді қырып тастапты сол адам или басқа адам, білмейміз, короче. Әйтеуір өлтіріпті. Басқа ары бар екен. Алмастырып алайық онда. Оғы да жоқ екен. Оқ табу керек бізге. Және де міне, опа, бұл жер опасный, достар, опасный. Бұл жерден кез келген адам келіп атып кетуі де мүмкін. Және де мына үйді көрейік бірінші. Бұл үйде дым жоқ, мен айттым ғой, бұл үйде дым жоқ. Бір ескі үйден не шығады дейсіздер, достар. Және мына үйде болуы мүмкін, немесе болмауы да мүмкін. Оны бір Құдай біледі. Опа! Ей, екеу болды. Маған аптечка көп керек, себебі адам атқан кезде тағы өліп қаламын. Осы гаражда да болуы мүмкін. Гаражда кейбір кезде шығады, кейбір кезде шығады. Опа! Аптечка. Опа, сумка, достар, сумка таптым. Но екінші уровеньдік сумка. Опа, мына жақта стенка жоқ болып кетті. Атып жатыр, достар. О май гад. Достар, атып жатыр. Атып жатыр. Атып жатыр, атып жатыр. Қаштық, достар, қаштық біз. Және де біз қашудамыз. Және де достар, өліп қалдық. Егер ұнаса, лайк басып, арнаға жазылып кетіңіздер. Бұның да аты Джокер екен. Бауырым, қалайсың, саған друзья тастап көрейік. Ал, достар, соңына дейін көрейік. Уақыт 10 минут, сәл 15 минуттай ма болсын. Көрейік осыны қалай атысатынын. Мен туысқаным екен, мен де Джокер деп ашқанмын. Ол көрейік, достар, қалай атысатынын. Біз топ қанша алдық? Топ қанша алдық, достар? Топ біз 13 алдық. Топ 13. Бұл жақ почти. Бағасын берсеңіздер, бағасын комментарияға беріп кетіңіздер. Енді, достар, төмен баға бермеңіздер. Менің бұл бірінші видеом. Е болмаса беретін болсаңыздар, 4 немесе 3 беріңіздер. 3 дегенде баға жақсы. Егер атысқаныма қарай да болса, баға бере беріңіздер. Атып жатыр. Е, Джокер дасың. Туысқанымды өлтіріп тастапты мынау. Бұл қазақ топ 08 қазақ х деп қойыпты. Қазақ. Қазақ екен бұл, достар. Скар. Бұлда пистолет жоқ екен әлі. М40, М40 алып. Өзінде скар бар екен. Үйге кіріп тұр, өліп қаласың. Так. Бірақ өзі біледі ғой не істейтінін. Достар, сіздермен топ 13 алдық. 13. Бұл болады. Болады. Мен үшін болады. Мен топ 1, топ 1, топ 1 көп ағам мен. 1000 рет, 1000 рет ағам. Достар, келесі видеода міндетті түрде топ 1 алатын боламын. Өздеріңіз куә боласыздар. Маған лайк басып, арнаға тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Сонда біздің кез келген видеомызды жіберіп алмайсыздар. Және, достар, соңғы 10 адам қалды, соның қалай атысқанын көрейік. Қалай атысады екен, соларды көре салайық, қалай атысатындарын. Бар жоғы 10 адам. Ана адам жүр, байқасаңыздар, бұл байқады. Аттан қашып кетті. Менің ойымша, енді бұл 400 құранға барады. Адам тұр жанында. Опа. Кеудесіне қарай хедшот. Хедшот деппін ғой. Кеудесіне қарай. Давай. Мә. Достар, хедшот берді. Е, қазақтар, алға. Қазақтар, осындай нәтижелері көп болсын. Хедшот берді. Қазақ, біздің қазақ хедшот. Так, достар, анау атып отыр. Давай. Ей, сәл қалдың. Ей, анау жүгіріп жатыр. Ей, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Yes, минус. Жақсы ойнайды екен. Друзья тастап көрейік. Қабылдай ма, қабылдамай ма? Келесі челленджі осымен ойнап көремін. Қазақ дейді, қазақ болса, таныса алайық. Кейін бірге ойнайтын боламыз. Келесі неде топ 1 алуға тырысатын боламыз. Бірге жүремін мен осымен. Мен де негізі жақсы атамын. Атсам, просто маған адам да кезікпеді да. Келесі жолы мен міндетті түрде пикке түсемін. Пикке түсетін боламын. Және де 7 адам қалды. Бағана 10 адам еді. Міне, тығылды. Анау да тығылды. Екеуі тығылып атса да, бас көрініп қоймай ма екен? Анау отыр, достар, байқасаңыздар, анау отыр, басы кішкене шығып тұр. Әне, қозғалып жатыр. Және де менің ойымша қашып кетіп, ей, қашып кетпейді екен. Опа, достар, бетпе бет кетті. Ей, мынау түсті. Және де, достар, қазақ, давай, саған сенеміз, ат. Қашты анау. А, стенка қойды. Енді соқсады бұл екеуі жақсылап тұрып. Опа, мықты ойнайды екен бұл да. Давай, давай, қазақ, саған сенеміз, сенімімізді ақта. Красава, достар, красава. Өлтірді. Жүгір енді зонаға қарай, жүгір. Қазақ, жүгір. Жүгір, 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 давай. Өлесің. Давай, жүгір. Лайк басайық, достар. Мықты ойнайды екен, сөз жоқ. Міне, достар, хедшот, достар, хедшот берді. Ё-моё, хедшот берді, достар, хедшотты өлтіріп тұрып берді ғой. Мынау өліп қалады деп ойламаймын енді. Ё-моё, достар. Өледі деп. Өлді, достар, өліп қалды. Өліп қалды. Және де соңғы 3 адам. 3 адам, 3 адам. Қырғыз екен бұл. 2005 жылы. Көрейік қалай атсатын. Және де бұны 10 адам көріп отыр екен. Және де біздің 16, ой, 5 минутымыз өтіп кетті. Өте берсін, соңына дейін көрейік қалай атысатынын. Кім бірінші топ бере алады екен? Кім топ бере алады екен? Бір адам жүгіріп өткендей болды маған да. Көздеп атсайшы енді. Мотоцикл екен. Достар, мен қазір адам байқап тұрған жоқпын. Не істейін деп жатыр? Зонаның ортасы жағажай жақ екен ғой, ә. Жақта жүре бер, бірақ жүре бергенде ана зона қысып кететін еді. Опа! Шықты, достар. Келуі мүмкін или келмейді, немесе көрейік. Опа! Е, достар, минус, минус бердім, минус, минус. Опа, достар, пистолетін алып алды, параңгін алып алды. Енді бетпе-бет қалды, достар, бетпе.